Клара Хайға жаздық коллекция келді, сондықтан бүгінгі образдардың бәрі жеңіл болады. Бұл дүкенге обзор жасағанды жақсы көремін. Аузыма кәмпитімді салып алып, образ құрып тастаймын. Ал қараңыздар, мынау шалбардың баскасы алынады, толыққанды шалбар бола қалады. Ал блузканың жөні бөлек. Гардеробта екі футболкамыз бар, бірақ мынадай блузканы жия алмаймыз ау. Сөмке де осы жерден, қалаға да, далаға да ұстап кете беретін жаздық вариант. Екінші образдағы блузка алдыңғының қара түсі, лен ақ бермудимен кидім. Босоножкимен тіпті үйлесе кетті. Айтпақшы, мен ML киемін, бермуды кең тұрсын деп XL кидім. Қай сөмкені ұстасаң да, образды жарқыратып жіберді. Ал мына образ ше? Бұл жердегі тік пішімді лен юбкаға мән беріңіздер, артық көлем қоспайды, ұзындығы идеалды. Ал жеңіл тоқыма кофтаның астынан қысқа бандо топ кисеңіз, тіпті супер. Мен дүкендегі барды қайырып, қысқартып қойдым. Сосын мына лен двойканы ұнаттым. Бағасы алдыңғылардан жоғарылау, дегенмен басқа жерден арзан. Сөмкеге дейін осы жерден. Ал мына образбен мен өзімді өте нәзік сезініп тұрмын. ML өлшемімді ұмытып, өзімді S екенмін деп ойлап тұрған сәтім ғой. Байқасаңыздар, барлық образды жайтабан балеткамен кидім. Мынадай хлопок двойкалар да келіпті, өлшемі үлкендеу қыздарға кең молмен тұрады екен. Ал қанекей, маған қай образ үйлесті, әлде үйлеспеді ме?